Azan.kz İslam Ağartu Portalı ұсынады. Ауызу биллахи мине шайтану ражим. Бисмиллахи рахману рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вал ақибату лил муттақин. Вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, құрметті жамағат, құрметті момын мұсылмандар, баршамызға қасиетті жұма мұбарак болсын. Аллаға шексіз шүкірлер, шексіз мадақтар болсын. Сізбен бізді Алла Тағала мұсылман етіп жаратты. Иман берді. Сол иман негізінде біз Аллаға құлшылық еттік. Иман негізінде біз Алланың қасиетті үйі жұма намазына келдік. Әрбір мұсылман бұл қасиетті күнді күтеді, бұған дайындалады. Таң намаздан бастап Аллаға құлшылық етіп, жұма ғұсылын жасап, бүгін жұма намазы Алланың үйіне барам, Аллаға құлшылық етем деп, әрбір мұсылман бұл күні шынайы ниет қылып, мешітке жамағатқа жиналады. Бұл құлшылықта үлкен бір ғибраттар бар, үлкен тәрбие бар. Мұсылман жамағаты жұма күні жиналып, иықтарын иығына тигізіп, қасиетті жүзін қасиетті қыблаға бұрып, бір имамның артында ұйып, жаратушы Жаббар иемізге жамағат болып жалбарынатын күн. Бұл үлкен ғибрат. Мұсылмандар бірлігін, ынтымағын осылай паш етеді. Барлығымыз бірігіп, ел болып, халық болып Құдайға құлшылық етеміз. Аллаға шүкір, Алла осы бірлігімізден сізбен бізді айырмасын. Біздің дініміздің қасиеттілігі осыда. Бұл жамағат намазы. Яғни біздің тілмен айтқан кезде халық намазы. Халықтың жиылып, бір жамағат болып, жалғыз Аллаға құлшылық етіп, өздерінің амандығын, ел бірлігін, тыныштықты тілейтін қасиетті құлшылық. Алла Тағала осы баршамыздың құлшылығымызды қабыл етсін, бірлігімізді мәңгетсін, құрметті ағайын. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы әрбір жұма уағызын арнайы бір тақырыптарға бекіткені сізбен бізге белгілі. Жамағаттың сұранысының аясында мына еліміздегі әр түрлі мерекелердің аясында тақырыптар бекітіліп, жұма уағызы намаздан алдын осылай жүргізіледі. Өздеріңіз білесіздер, 1995 жылы біздің елбасымыз, тұңғыш президент Халық Ассамблеясын құрып, еліміздегі әр түрлі ұлттардың бірі болып, бірге ынтымақта өмір сүру үшін үлкен бір сонда ұйым құрған болатын. Ол осы бірінші Наурыз күні құрылған екен. Осыдан бірнеше жыл бұрын, 2016 жылы елбасымыз шешім қабылдап, сол АНК жиналысында, Қазақстан Ассамблеясының жиналысында бірінші Наурызды алғыс айту күні деп бекіткен болатын. Бұл да әрине өте ғибратты бір күн. Әрине біз әр сағатта, әр күнде бір-бірімізге алғыс айтуымыз керек. Дегенмен бір күнді мереке қылып белгілеу, бұл қосымша нақты бір алғыс айту үшін арналған күн. Сондықтан сіздерді, құрметті момын мұсылмандар, келе жатқан бірінші Наурыз алғыс айту күніменен құттықтаймын. Мереке құтты болсын, құрметті ағайын. Біздің дінімізде алғыс айтудың ерекшелігін, алғыс айту керектігін бірнеше Құран аяттарда айтады, және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам хадистерде де бұны айтып кеткен. Біз енді Құрандағы аятқа тоқтайтын болсақ,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا деп Алла субхана ва тааля аятта келтіреді. Сонда көп ұзамай қос бөжеткеннің біреуі имене басып келді де, сізді әкем шақырып жатыр, бізге қол ұшын беріп, малымызды суарып бергеніңіз үшін ақыңызды бермек деді. Бұл құрметті момындар, пайғамбарлардың арасында болған жағдай. Муса пайғамбардың кезінде бейтаныс бойжеткендерге қол ұшын беріп, жәрдем еткен кезде ақы алу ниетімен болмаған еді дейді тапсыршыларымыз. Яғни Муса пайғамбарға екі қыз бала су ала алмай тұрған кезінде Муса пайғамбар сол екі қыз балаға көмектесіп жібереді. Сосын ол екі қыз баланың әкесі бұны естіген кезде сол Муса пайғамбарды шақырып, өзінің алғысын айту үшін қыздарын жібереді. Қараңыз, сол кездегі пайғамбарлардың арасындағы бір-біріне деген алғысы осылай болған. Көмектесіп жіберген үшін балаларына Муса пайғамбарды шақырып, алғыс білдірген. Құрметті момындар, бұл аяттан да біздің алатын ғибратымыз, әрбір жасалған жақсылықтарға алғыс айту керектігі көрініп тұр. Біз де мұсылманбыз, бір-бірімізге бауырымыз. Әркім әркімге әртүрлі жақсылық жасайды. Сол жақсылықтың алғысын айту бұл Құранда бар. Пайғамбарлардың өмірінде көрініс тапқан амалдар екенін Алла Тағала сізбен бізге мінекей жеткізіп тұр. Жасалған жақсылыққа айтылатын алғыс. Келесі аятта Алла субханаху ва тағала Бақара сүресі 152-ші аятында фазкуруни азкурукум вашкурули ва ла такфурун. Сендер мені еске алыңдар. Яғни маған құлшылық етіңдер дейді Алла тағала. Сонда мен де сендерді есіме аламын. Маған шүкіршілік етіңдер және әсте күпірлік етпеңдер дейді. Қараңшы, Аллаға шүкіршілік ету бұл құлшылықпен болады. Намазбен, құлшылықпен Аллаға шүкіршілік етеміз. Сондай-ақ Раббымыз Алла Тағала айтып отыр. Әсте күпірлік етпеңдер дейді. Алла Тағала сізбен бізге көп нығмет берген. Кейде пендеміз бір мақсатқа жетеміз деп жақсылықтан артық жақсылыққа қол жеткіземіз деп бар нығметке шүкіршілікті ұмытатында кезіміз болады. Ол нығметтерді санайтын болсақ, Алланың берген сан жетпейді. Мысалы, адам баласы көзі көреді, ести алады, жүре алады, қолымен ұстай алады, иіс сезеді, дәм сезеді. Бұның барлығы нығмет Құдайдың берген. Бірақ кейбір адамдарда ол нығметтің кейбірі болмайды. Келе адам баласы бұл паниде үлкен бір бақытқа жету үшін кейбір Алланың берген осындай нығметтерін ұмытып жатады. Құрметті момындар, мінекей Алла Тағала айтып жатыр, мені естеріңе алыңдар, сонда мен сендерді естіме аламын және күпірлік етпеңдер дейді. Алла Тағала сізбен бізге тәубегершілікті, қанағаттылықты Алла Тағала нәсіп етсін. Адамның өмірі өте қысқа. Бала кезімізде үлкен болғымыз келеді. Үлкен болған кезде бала болғымыз келеді. Қараңызшы, барлығы нығмет. Балалықты көрсетті Алла Тағала, үлкендікті көрсетті. Екеуі де нығмет. Бала кездегі адам үлкен болғысы келсе, демек арманы орындалды, үлкен болды. Үлкен кісі бала кезін армандайды, бала болсам деп. Бала болдыңыз, арманыңыз орындалып өтіп кетті. Бұған да үлкендікке де шүкіршілік ету керек. Мұның барлығы қанағат
тәубе шүкіршілік құрметті ағайын. Сізбен бізге Алла Субхана ва Тағала Алланың берген нығметтеріне шүкір етуді баршамызға нәсіп еткей. Келесі аятта Алла Тағала айтады: «Егер шүкіршілік етсеңдер, нығметімді арттырам» дейді. «Ла ин шакартум ла азиданнакум» дейді Алла Тағала Құранда. Қараңызшы, шүкіршілік ететін дүние бізде көп. Жеген асымыз бойымызға сіңсе, ол да Құдайдың нығметі. Деніміз сау болса, бұның барлығы Құдайдың нығметі. Үйленеміз, балалы боламыз, бұның барлығы Құдайдың беріп жатқан нығметі. Осының барлығына шүкіршілік етсек, Құдайдың берген әрбір нығметіне Алла арттырам деп тұр нығметімді. Ал егер жақсылықтың қадірін білмесеңдер, онда азабым расында тым қатты деп ескертеді. Алланың берген нығметіне шүкіршілік етпеу, оған қарсы келу, ол үлкен күнә екені белгілі. Алланың қаһары ол өте үлкен. Алла одан сақтасын баршамызды. Құрметті момындар, Раббымыз Алла Тағала бізге көп жақсылық беріп жатыр. Оның барлығына әр уақытта шүкір етуді ұмытпайық. Бүгінгі осы кездесуіміз, Аллаға шүкір, ең үлкен бақыт, оған тең келетін жақсылық жоқ, ол Алланың берген иманы сізбен бізге. Алла иман берді, Аллаға сендік, сол сенім бізді ол бүгін мешітке алып келді. Құлшылық жасауға алып келді. Бұл Алланың нығметі. Бірақ білесіздер, бұл иман, бұл хидаят өміріміздің соңына дейін қалай болатын тек қана Алла біледі. Алла нәсіп етсе, иншалла біз өміріміздің соңына дейін осы құлшылықпен өтіп, «Ла иляхи илляллах» деген кәлимамен Құдайдың құзырына ораламыз. Ал егер Құдай оны бізден алып қойса, Алла сақтасын, онда кім білет біздің жағдайымыз қалай болмақ. Сондықтан құрметті момындар, осындай жақсы қасиетті күнде Алладан бір-бірімізге дұға етейік. Бүкіл мұсылман ауызбіршілікте болсын, бүкіл мұсылман тура жолда болсын, бүкіл мұсылманға Алла өмірінің соңына дейін «Ла иляхи илляллах» Мұхаммед расулуллах кәлимасын айтып, Аллаға шынайы сеніп, соған амал етіп өтуді Алла нәсіп етсін. «Хәл жаза ул ихсани иллял ихсан» «Я жақсылықтың қарымы дәл сондай жақсылық емей немене» дейді Алла Тағала Құранда. Яғни, қандай жақсылық жасасақ, Алла Тағала сізбен бізге сондай жақсылықты нәсіп етеді. Хадистерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам былай дейді: «Ла яшкуруллаха мен ла яшкуруннас». Кім адамдарға жақсылықтарына алғыс білдірмесе, Аллаға шүкіршілік етпегені дейді. Қараңызшы, біздің дініміздің кереметтігі, біздің дініміздің ерекшелігі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам айтады: «Кім адамның жақсылығын білмесе, ол Алланың жақсылығын білмейді» дейді. Біздің дініміздің ұлылығын қараңыз. Егер адам бір-біріне жақсылық жасаса, демек ол Аллаға жасаған жақсылығы. Хадисте бар ғой: «Өзінен, бала-шағасынан, ата-анасынан Алланы жақсы көрмейінше, пайғамбарын жақсы көрмейінше, оның иманы толық болмайды» дейді. Алланы жақсы көру, пайғамбарды жақсы көру, Алланың аяттарын орындау және пайғамбардың хадистерін орындау емес пе? Демек, біз пайғамбарды жақсы көру үшін адамдардың жақсылығын білуіміз керек екен. Сонда Алланың жақсылығын білген боламыз. Осы отырған барлығымыз адамбыз. Абай атамыз айтады ғой: «Адам қылып жаратқан соң, қалайша мен надан болайын» дейді. Қараңызшы, адам деген жаратылыстың қасиетті екендігін Абай атамыз жеткізіп тұр. Осы отырған барлығымыз адамбыз. Альхамдулилла. Алла Тағала қасиетті Құранда адамды құрметтетіп жараттым дейді. Фиқ ілімінде бар: «Шошқаның еті терісі нәжіс болғаннан кейін харам» дейді. Ал адамдыкі құрметті жаратылыс болғандықтан харам дейді.
Қараңызшы, осы отырған барлығымызды жаратушы Алла Тағала құрметтетіп жаратты. Адам етіп жаратты. Сондықтан біз білімді болуымыз керек, біз мәдениетті болуымыз керек екен, біз бір-бірімізді сыйлап, бір-бірімізге рахмет айтуымыз керек екен. Сонда сізбен бізге Алла Тағала разы болады, құрметті ағайын. Келесі хадисте ақиқатында адамдардың Аллаға ең шүкір ететіні адамдарға алғыс айтып жүретіні дейді. Әр қашан бір-бірімізге алғысымызды айтып, сәлем беріп, жақсылығымызды ескеріп жүрсек, құрметті ағайын, сонда Аллаға шүкір еткен болып есептеледі екенбіз. Алла сондай қарапайымдылықты, сондай даналықты, сондай кішіпейілікті баршамызға Алла нәсіп етсін. Құрметті ағайын, тәкаппарлықтан Алла сақтасын. Шайтан жәннаттан қуылғанда білімсіздіктен немесе тақуасыздықтан қуылған жоқ. Білсеңіздер, Құран тафсирлерінде айтады, шайтан жер бетінде өмір сүреді, өте үлкен ғалым болады, тақуа болады, оның сәжде жасамаған жерде орны қалмайды дейді. Соншалықты білімді тақуа болған. Сөйтіп сол дәрежесінің себебімен Алла Тағала оны періштелердің дәрежесіне көтеріліп, періштелермен бірге жүретін сыйды береді. Ал енді сол періште жанында жүріп, шайтанның жәннаттан қуылуы немен себеп болады? Тәкаппарлықпен болады. Қараңыз, менмендік білімнің де тақуалықтың да айырылып қалуын алып барған шайтанды. Сол сияқты адам да шүкіршілік еткен кезде менмендік жасамайық бір-бірімізге. Қандай кісі болсын, үлкен, жас, қарапайым, дәулетті, басшы, басшы емес, ұлты, басқасы, біз оған қарамайық, барлығымыз бір-бірімізге шүкіршілік жасайық, құрметті ағайын. Оны бізге дініміз айтып жатыр, Алла Тағала айтып жатыр, пайғамбарымыз айтып жатыр. Сонда иншалла Алла сізбен бізге разы болады. Келесі хадисте кімде кім азға шүкір етпеген адам көпке де шүкірсіз болады дейді. Ал кім адамдардың жақсылықтарына алғыс айтпаса, Аллаға да шүкірсіз болғаны дейді пайғамбарымыз саслан. Біздің дініміздің кереметтілігі адам баласының жақсылығын ұмытпауды үйретіп жатыр. Келесі хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам айтады, кім сендерге жақсылық жасаса, оған сыйлық беріңдер. Егер берер сыйлық таппасаңдар, ол үшін дұға жасаңдар дейді. Қараңызшы, кім сендерге жақсылық жасаса, оған сыйлық беріңдер. Егер берер сыйлық таппасаңдар, ол үшін дұға жасаңдар дейді. Бізге жасайтын жақсылықтар өте көп қой. Мысалы, бір кісі келетті, ой балам, аман бол, бақытты бол дейді сізге. Қолыңызда сыйлық бере алатын болсаңыз, беріңіз сыйлығыңызды. Болмаса, Алла разы болсын деп, ол кісіге дұға жасап қойыңыз. Бұл біздің дініміздің үйреткені, құрметті ағайын. Келесі хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам айтады, егер кімге болмасын жақсылық жасалса, оны істеушіге Алла сені жақсылықпен жарылқасын деп айтса, оны дәріптеген болды, әрі шүкіршілік еткен болды дейді. Егер кімге болмасын жақсылық жасалса, оны істеушіге Алла сені жақсылықпен жарылқасын деп айтса, оны дәріптеген болды, әрі шүкіршілік етті дейді. Сізге бір кісі көмек жасап жүрді. Жұмысқа тұрғызуы мүмкін, кішкене көмектесіп жүру мүмкін, бір киім сыйлауы мүмкін. Әр түрлі жақсылық бар ғой адамның адамға жасалатын. Сонда Алла сені жарылқасын деп айтсаңыз ол кісіге. Қараңыз, екі бірдей сауап дәріптеген болды, әлі шүкіршілік еткен болды ол адам дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам хадисінде. Хазіреті Омар, Алла ол кісіге разы болсын, былай дейді. Егер біреу өзінің бауырына Алла сені игілікпен жарылқасын деп айтқан сөзіне не берілетінін білсе дейді,
Хазрет Омар айтады, егер біреу өзінің бауырына Алла сені игілікпен жарылқасын деп айтқан сөзіне не берілетінін білсе дейді, сөзсіз бір-біріне бұл сөзді өте көп айтар еді деген екен. Жаңа жоғарыда пайғамбарымыз салсам хадисін айтып тұр Хазрет Омар, егер бір кісі бір кісіге Алла сені игілікпен жарылқасын деген сөздің сауабын білсе дейді Хазрет Омар, бұл сөзді бір-біріне көп айтатын еді дейді. Сізбен біз құрметті момындар осы сөзден де көп айтайық. Алла сені игілікпен жарылқасын деген сөзді. Бір-бірімізге көп айтсақ, Хазрет Омар айтады, оның сауабын білгенде бұлар бір-біріне мұсылмандар көп айтатын еді бұл сөзді дейді. Саид ибн Жубайрден Алла разы болсын, егер маған мәжүси дейді, отқа талынушы, жақсылық жасар болса, мен оған алғыс білдіріп, рахмет айтуым керек пе деп сұрағанда, ол «я» деп жауап берген екен. Көрдіңіз бе? Басқа діннің адамы сізге жақсылық жасаса, оған да рахмет айту біз үшін бұл жақсы іс екен құрметті момындар. Алла Тағала сіз бен бізге осындай татулықты, ынтымақ берекені, шүкір айтатын, шүкірлік жасап жүретін қасиетті баршамызға нәсіп етсін. Құрметті момын мұсылмандар, кейде бір кісілер уағыз айтсаңыз, сонда біз шүкір айтып жүре береміз ба, сіздер сабыр дейсіндер, сабыр ете береміз ба дейді. Кезінде совет үкіметі болды, осында мінекі ақсақалдарымыз отыр. Ол совет үкіметі құлайды деп ешкім ойлаған жоқ қой. Қазақ егеменді болады деп кім ойлады ол кезде? Осындай мемлекет боламыз деп кім ойлады? Алла жасады. Біздің ата-бабамыз дұға етті кезінде, көздерінен жас төгілді. Алла сол бабаларымыздың ниетін қабыл етті. Егеменді ел болдық, мынандай зәулім мешіттер соғылды. Қанша мұсылман қараңызшы, мешітке толды. Қазақстандағы мешіттерде жұма уақытында барлығында толып намаз оқиды, білесіздер. Мешітте қанша мешіт соғылып жатыр, жамағат толып жатыр. Кім ойлап еді бұны? Бұл Алланың сыйы. Енді осы жақсылықтан айырылмау үшін, құрметті ағайын, сабырлы болу, шүкірлікте болу, сізбен бізге бұйырған Алланың бұйрығы. Қандай өмірді қалайсыз? Алладан сұраңыз. Соны сізге Алла нәсіп етеді. Сондықтан біз мұсылмандар, тілекшілеріміз, әр намазымызда, жұмада болсын, бес уақыт намазымызда болсын, Раббымыз Алладан халқымызға, елімізге, елбасына, мемлекет басшысына тілек тілеу бұл біздің мұсылмандық борышымыз. Тілек тілесек, тілек қабыл болады. Мысалы, бір досыңыз бар, дүзу жүрмей жүрсе, о Раббым Алла, осы досыма өзің жақсылығын нәсіп ет, жаман қылығын, доғаруын нәсіп ет, тура жол нәсіп ет десеңіз, Алла қабыл етсе бола ма, болмай ма? Әрине болады. Сондықтан құрметті ағайын, ел басқарып отырған ағаларымызға, ақсақалдарымызға, елдегі ақжаулықты аналарымызға, жастарымызға, бүкіл халқымызға Алладан дұға етейік, аман болайық, ауызбіршілікте болайық, татулықта болайық. Осы тыныштығымыз біздің елімізде мәңгі болсын. Бүкіл әлем мұсылмандары аман, ауызбіршілікте болсын. Алла баршамыздың дұға тілегімізді қабыл етсін. Алғыс айту күні құтты болсын. Осы күнде бір-бірімізге алғыс айтатын біздің уақытымыз көп болсын, және жақсы сөзіміз көп болсын. Аллаху акбар.